Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Визард KZ. Бүгінгі видеода өзіміздің бизнеспен Визардте бизнесті, ой, кафемізді ары қарай жалғастыратын боламыз. Ал сіздер болсаңыздар, лайк басып, арнаға тіркеліп қойыңыздар. Ал мен көп сөйлемей бастаймын. Так, так. Алдыңғы бөлімде өзімізге үш аппарат, ой, игровой аппарат сатып алған болатынбыз. Содан тапқан ақша 5786. Негізі менде, қателеспесем, 10 000 қалған. Оның 5000-ын бір керек затқа құртып жібергем, өзіме байланысты керек затқа. Так, сыртқа шығамыз. О, бүгін тағы да дала. Мынаның жерін көріп жіберейік, не сатып жатыр. Так, стол, кибер, мынау қатыратын, қалай айтушы еді, мынау клавиатура, орындық. Так, оны ше, ары қарай кеттік, өзіміздің жерімізді бастай. Ал так, швабраны аламыз, мына бүткіл мусорларды тазалап шығатын боламыз. Так, осылай, осылай, осылай. Е, аяқ деген бар ғой, бір күнде деген қора болып кетеді ғой. Мына жерді кім айтады? Так, енді мына жерді и мынаны, ой, осыны кету қойым бар ғой, партаның астына тығып кетеді. Орындықта жоқ па? Так, жоқ. Оны ше, мына жерлерін полный тазалап шығатын боламыз. Осылай, осылай. Так, осы не, темекінің бәрін тастап кеткен. Олай істеуге болмайды ғой негізі. Так, мына плакат не істеп тұр? Менде плакат бар сияқты еді ғой. Мә, міне тұр ғой менің плакатым. Болды, мына жаққа тастай салайық осылай. Кімге керек, алып кете берсін. Ал енді игровой местамызды ашық деп ескертіп қояйық, адамдар келіп ойнай берсін. Біз осы ақша заработать ете берейік. Так, өзіміздің компьютерімізді қыздырайық. Қыздырып, ішіне кіретін боламыз. Так, все, қосылды. Налогтарды тез тез төлеп жібереміз. Все. Так, бүгін істесем болады. А давай, кстати, охранник пен повар жалдап көрмейік па екеуін де? Все, болды, көрейік. Ал так, ана жақ, ана повар жүр ғой. Е, қалайсың, е, повар? Так, біздің охранник қайда? Мынау ма? А, иә, дұрыс, осы ғой. Өй, сен охранник болған түрі не мынау? Не болған байғұс? Ай, мынаны охранник деп кім айтады? Охранник деген кішкене қол құлағына деген наушник болу керек дегендей. О, мына ыстықтан өлді. Көрейік, қалай охранять етесің? Бұған бірдеңе істеуге болмай ма? Сен онда болып тұра берсін. Так, мына жақта бомж Боря жүр. Басқа ешкім көрінбейді. Басқа ешкім көрінбейді деп, ол, кстати, ана ұры көрінбейді ғой. Ұры қаяқта? Жүрген шығар, жүресің, бұх. Так, адамдар пока что келіп жатыр, ойнап жатыр, ақшаларын ішіне салып. Так, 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 так. Оны Боря келе жатыр. О, шірік, қоймайды енді бұл біздің бизнесіміз көре алмай. Оқтау ғой да, шапалағым жегізіп жіберейін оқтауына, шапалағым глыш, мә, жерге жапсырып жіберген жоқсың, ұйықта, болды. Так, мынаны былай қойып қояйық. Все, енді адамдардың ойын ойнаған күтіп, осылай ақша жинайтын боламыз. Бүгіндікке бір 10 мың тауып алса, тіпті керемет болады еді. Так, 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 так. Мына жақтарға барып көрейік, а то ұры деген көрінбей кетті ғой. Біздің ұры қайда? Ұры, қаяқтасың, еу? Ойбай, мына қаяқта жүр? Так, мына жаққа барып көрейік, может, мына жақтарда жүрген шығар. Деп, тұр, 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 жолда ағаштар, жол, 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 жол. Е, міне жүр екенсіз ғой. Кімнің артынан періп бара жатыр бұның? Так, жақсы, оны өзіміз не артынан жүрейік. Братан, товарларын ауыса ма, ауыспай ма? Бір дерзкий бір ноутбуктар салып жіберсейші. Qbart STA дейді. Бағасын көрейік. Игровой магазинде қанша тұратынын. Так. Ош, 5500 таптық. О, мынау шыға берді ғой. 800 оплатить етеді дейді ғой. Е, жаңа бомж Боряны өлтіріп жібердің ғой. Соған ғой. Бәле, қалай. Бірақ сонда да жалғастыра береміз. Әр уақытта жететін шығар. Так, біз Q-бартымыз қаяқта? Q-барт, а, міне. Аты қалай еді? А, STA. Базар жоқ екен. Так, мына жақта 350. Тоқта, мына жақта 350 өзі қаншаға сатып жатыр? Бағасын көрмей, атын көріп кетіп қалыппын ғой. Братан, Q-бартты қаншаға сатасың? Қаяққа деп ғой? 150. Негізі алмаса болады, иә? Бірақ пока что бізге компьютер құрастырудың керегі жоқ деп ойлаймын. Так, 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 так. Сағат неше бізде? 2-ден кетіп отыр. Бүгін, короче, біз деген әрине ең мықты ноутбукты құрайтын боламыз. Ақшамыз жетсе де, жетпесе де, ақша копить етіп, копить етіп алатын боламыз. Так, бізге ең бірінші қандай кресло алсам болады? Так, мынадан алайық. Мына креслодан. Так, енді мышка, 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 мышкадан ең жақсысын алайық. Қанша деген ең қымбатын құрастырмаймыз ба? Да, мынадан алайық. Все. Енді бізге стол қалды. Table, marble, так, table, game console. Бізге, короче, мына ең біріншісін тұрғанда алу керек деп ойлаймын. Сол ең жақсы. Қалғандары онша емес. Оған дейін кішкене ақша жиналсын. Так, біздің заттарымыз келді ма? О, кепті ғой, кәні. Мына тастап қойып қояйық. О, біздің кресло келді. Енді біздің... О, мынау біздің мышка емес па, иә? Вроде мышка болу керек, или ноутбук па? А, бәсе, мышка екен ғой. Самый кайфовый, мощный, сочный дейтін. Так, біздің ноутбук Game Z6, Z6. Мәш, бір лақтып тұрғызып жіберген ғой. Так. Үштен үш жарым болды. Е, келсеңдерші, келсеңдерші, біздің игровой местамызға келдіңдер. Көп ұзамай бір ноутбук ашылады. Сөйтіп-сөйтіп дамып ары қарай компьютер ашылады, PlayStation ашылады. Келіңіздер, ойнап, от души қызығына батып отырыңыздар. Так, а, мына мына жақта жүр екен ғой. Ойна, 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 ойна. Так. О, мына өзі көзін кіртіп кетіп бара жатыр ғой. О, мына ұры келді. Берген шапалағын бейді сатып жіберейін. Бері келе. Қана жат. Басын, ой, басын хедшотын жабыстырып жіберген соң. Мына қарты бүйтіп қойып қояйық. Так. Мынау не ол бізде? Бұл, а, бұда не бар еді ғой? Ойын скачать ететін. Ойын сатып алып скачать ететін. Қайсы еді? Мынау ма еді? Жоқ, бұл емес. Ой, мынау шыға берді ғой. А, бұл да емес. А, міне. GTA 6 бар, Half-Life бар, Zifa, хә? FIFA 20, Zifa 20 деп қойыпты. Киберпункер бар, 2077 Warstar, Medieval, The Witcher, Serval, Mafinger дейді ба? Не қылды? Minecraft 2 дейді. The Last of This Town. Не емес па? Выживать ететін. Қалғандары онша емес. Ну, сонда да кейін компьютер алсақ, құраймыз ғой бәрін. Так. Ешкім жоқ қой, иә? О, мынау ұры деген қоймады ғой, айта айта кеп. Так, біздің мыналар заттарымыз тұр ма екен? Все тұр екен. Так, компьютерге қайтадан отырайық. Так, мынаны алып тастаймыз да, замазорға кіреміз. Стол. 1999. Почти 2000 екен ғой. Да, 2000 жинап тастасын адамдар. Әлі екі аппарат бар. Келсеңдерші, аппараттан ойнасаңдаршы, кайф. Скоро ноутбук қосылады, дерзкий игровой, потолок мощный, от душидан қатпайтындай ойнайсыздар. Келіңіздер, келіңіздер. Біздің игровой аппараттарымызбен ойнай тұрыңыздар. Мына жерде машина бар, мына жерде выживание бар, мына жерде FIFA бар. Не бар, реклама жасап тұрсың, короче. Ақша жоқ болса, осы ғой. О, мынау бағанадан бері тұр ғой. Дубинка әкеліп жол көрсетіп жіберейін ба? Деп сен десе, штраф салып жіберетін бар еді. Налог төлейтін жағдай жоқ. Сен тұрсың ба нормально охранять етіп? Бұның бір бәлесі бар ма еді? Бүйтіп охранять деген затты бүйтіп басып қояды да. Все хорошо, онда тұра берсін пока что. Ой, мынау да экранға шыға берді ғой. Давай, тағы да бір адам кеп, 300 рубль салып жібер, давай. 300 бет қанша еді? 400 рубль. 300 рубль салса, жетпей қалады ғой 100 рубльдей. Қанша саласың сен? Ой, бұл 178 рубль, ой, доллар салды. Ой, қасқа рубль бердім ғой. Black Russia ойнап ойнап. А, достар, кстати, бізде Black Россияда глобальный обновление 1,5 гигабайт болды. Качествосы деген зор, дерзкий жұмыстар, дерзкий қалалар қосқан болатын, қала. Ей, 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 кет, кет. Әкеңнің баласы, кете қарай. Тұрыңыздар. Полицей, ұстамайсың ба мұны, ұрыны? Қаяққа қашты? Кіріп кетме ішке. Ой, шапалақ. Ма саған, жат. Жерге жапсырып жіберсін. Так, мына жерге қойып қояйық. Осылай. Давай, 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 давай. Хоп. Все, болды. Енді ала аламыз, заказымызды берейік. Так. Ой, мынау экран осы кезде шыға қалады екенсің, иә? Все. 97 ақ рубль, ой, доллар қалды. Так, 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 так. Енді келгенін күтіп тұрайық. Я, Боря, кетші, бар, е. Сенің кесіріңнен ой, көптеген налогтар төледі. Ұрсам, тағы налог, өзінше өз налог жасайтын істеп қойған. Так. О, келді біздің партамыз. Игровой. Так, мына жаққа қойып жібереміз. Ойбай, мынауды ұшырды ғой бәрін. Так, тура осы жерге қояйық, қояйық. Так, осылай. Осылай. Енді біз ноутбугымызды қойып жіберейік. Так. Ой, мынау да шыға берді ғой экранға. Не шыға беретін, мынау бұрында шықпайтын ойнаған кезде. Так. Осылай қойып жібереміз. Ал бұған мышка керек емес па, не? Йо, жайт болыпты, ол компьютерға керек болады. Қайдан білейін, мышка керек екенін қалмай ма? Осылай. Все. О, жақсы болды. Так, мышканы алып, мына жерге қарата қойып қоямыз. Келіңіздер, келіңіздер. Біздің самый мощный игровой, сочный ноутбук сатып алдық. От души келіп ойнадыңыздар деп айтып қояйық. Ойна, сен тақамаппын ғой. Жа, болып тұра берсін. Сағатымыз неше болды? Сағат бізде уже 8-ден болды. Келіңіздер, әлі бір сағат бар, бір сағат ойнап салыңыздар. По мужикам деп қойсын ғой өзінше. О, мына аузы артиып келе жатыр ғой. Ох, бірінші жолы осы компьютерге отырады ау. Ауыз деген жарылып келе жатыр ғой. Отыр, ал, ойна. Так, не ойнап жатыр мынау? Мына ойынды ойнап жатыр ғой. Аппаратқа келіп ойнасайшы, ойнайтын болсаң, немене. Так, мынау бізде не ол? А, кола әкеліп берші дей ба? Ренжіме, бізде кола әлі жоқ. Кола тұр, пола да жоқ, жер сатып алу керек. Так. О, мынау экранға шықты ау тағы. Ей, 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 отыр, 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 бол, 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 бол. Не істеу керек? Е, анау взломать етіп жатыр компьютерді. Не істеуші еді? Компьютерді взломать етсе, бірдеңе болып қалады. Компьютерден әлі қалмаушы неше еді? Так, мынау қанша төлейді екен? А то компьютерде емес, ішіне полный бизнесті алып кетеді. Ноутбукке бола 223 ақ доллар төледі ма? О, бір көті болып екен бар ғой. Ой, слишком айтпай ақ қояйық. Так, не үшін біздің немізге өйтті екен, түк түсінбедім. Налогтың бәрін төледік, мынау бәрі жақсы. А, уже 9:30 болып кетті ғой. Так, иә, 9:30 болды. Өзіміздің жерімізді жабайық. Болды, бітті осымен. Қараңғы батты, үйлеріне қайтып болды, ұйықтаңдар осы. Так, өзіміздің үйімізге барып қайтайық та, барып ұйықтайық. Есігімді ашып кетіппін ғой, жауып кетіп, кете беремін. Жауып қояйық. Все, барып ұйықтай қал. Ал, достар, сіздермен болған мен, Визард KZ. Арнаға тіркеліп, лайктарыңызды басып қойыңыздар. Обязательно осы ойынның үшінші бөлімін шығарып боламын. Аман сау болыңыздар.